Солтүстік Қазақстан облысында күннен күнге көктемгі дала жұмыстары қарқын алып келеді. Тынымсыз тер төгудің нәтижесінде шаруалар біраз істің басын қайырып үлгерді. Бұл жайлы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының басшысы Мейрам Меңдібаев мәлім етті. Бүгінгі таңда көктемгі егіс 657,8 мың гектарды немесе 15,3% құрады. Оның ішінде дәнді және дәнді бұршақты дақылдар 433,5 мың гектар. Майлы дақылдар 177,6 мың гектар, картоп 7,6 мың гектар, көкөністер 0,8 мың гектар, жылдық шөптер 31 мың гектар, көп жылдық шөптер 3,7 мың гектар, сүрлем дақылдары 4,6 мың гектар. Жоспар бойынша осы көктемде шаруалар 4,5 миллион гектар танапқа ырыс дәнін сіңіруі қажет. Оның 3,2 миллионы дәнді дақылдар. Ішкі нарықты әлеуметтік маңызы бар өнімдермен қамтамасыз ету үшін ағымдағы жылы өлкеде қарақұмық алқабы 3, ал көкөністерге тиесілі жер көлемі 2 есеге ұлғайтылыпты. Саланы мемлекет қолдауынсыз елестету мүмкін емес. Биылда секторға қомақты қаржы бөлінген. 2023 жылы субсидиялар түріндегі мемлекеттік қолдау 63,1 миллиард теңгеге құрады. Оның ішінде өсімдік шаруашылығы саласын дамытуға 19,6 миллиард теңге, мал шаруашылығы 9,6 миллиард теңге, басқа бағыттарға 33,9 миллиард теңге. Баспасөз мәслихатында өңірдің бас синоптигі Қымбат Мерғалымова да бой көрсетті. Ол диқандарымыз күн түндеме ойлайтын ауа райына қатысты болжаммен бөлісті. Сөзінше, өлкемізде жоғары температура бірнеше күн сақталады. Бірақ 10 күндіктің соңында ауа температурасы түнде плюс 3, плюс 8 градусқа дейін, күндіз плюс 17, плюс 22 градусқа дейін төмендейді. Жауын шашын орташа сипатта. Бір айда түсетін жауын шашын мөлшері нормаға жақын, кей жерлерде нормадан артық болады. Норма 25-39 миллиметр. Жазда құбылмалы болмақ. Қымбат Мерғалымова бірнеше күн ыстық тұрса, кейін бірнеше күн жылы немесе салқын болатын айтады. Ал жауын шашын мөлшері норманы құрайды. Байболат Бектемірұлы, Азамат Баймұқан, МТРК.